Онымен билік айналысу керек еді. Билік қалай айналысты өзіңіз көріп отырсыз. Билік челлендж жіберді. Белоруссиядағыдай бейбіт бола ма? Әлде Қырғызстандағыдай жаңағы қантөгіске апаратын елеулі бола ма? Мемлекет деген үлкен бір кеме. Оны ана кішігірім қайықтармен соғып төңкеріп тастай алды. Бізді қалай сынаса, бостандықта солай сынайды деп. Біз Қазақстанда өзі ғылым дамымай тұр ғой туралы. Жалпы біздің оппозицияда мына жоқ қой, өздеріңіз шеруге шығу мәдениеті жоқ бізде. Халық неге көшеге шығады? Ойын жеткізгенде 70%-ын боқтықпен жеткізеді. Қайырлы күн көрермендер, сіздермен бірге Қали Әубәкіров. Бүгін Қаражаштың ішінде ұлттық құндылықтар мен жасанды патриоттық сезім, дін мен дәстүр тақырыптары қамтылды. Бүгінгі қонағымызбен осы өзекті мәселелердің анығына және ақиқатына жетіп, Қаражаштың түбіне жетуге тырысамыз. Каналымыздың қонағы ақын, журналист Жанат Жаңқашұлы. Жанат мырза, қош келіпсіз. Және бірінші сауалымыз. Рахмет. Соңғы уақытта жастар арасында батысқа жалпы ізденіс ғылым жағынан емес, мәдениет пен ұлтқа қажеті жоқ дүниелерге еліктеушілік байқалады. Оның астары не деп ойлайсыз? Және осыны жалпы қалай тоқтатуға болады? Енді оны бірінші өкінішті нәрсе, бір жаның ауыратын нәрсе, соны біздің жастар керемет қылып әулие тұтып, қабылдап жүр, пір тұтып. Біздің жастар дегенде сол мектеп оқушылары, әсіресе қыздар екен, жас қыздар, жаңағы тыңдармандары. Оны байқап қаласыз. Сол нәрселер дұрыс емес. Яғни біздің мемлекеттік басқаруда бір тетік дұрыс жұмыс істемейді деген сөз. Ондай нәрселердің болып жатқаны. Ертең жаңағы Найтуанға еліктеген жаңағы азаматтардың ертең кім болатыны тіпті қорқынышты. Қандай болып шығатыны. Ертең бұралаңдап майысып, ол отбасының егесі, шаңырақтың бақаны болатын ер азаматтар ғой мысалға. Солардың ертең қалай жүретіні о жағын қорқытады. Сондықтан бізге бір жаңағы өткенде Фейсбукқа жазған, өзіңіз көргенде шығарсыз. Бізде ол идея жоқ. Сіздің айтпақ ойыңыз, демек мысалға шарт түрде енді Америкада америкалық арман дейді. Демек сол бағытта халық ойланып, жасар соған бағышталады. Ал біздің елімізде мысалы кезінен бастап енді алаш зиялылары бар, және тағы сол сияқты, демек сол бағытта ұлттық нақыш, ұлттық болмыс негізінде, сол негізінде жастар ойланып сол бағытта әрекет жасау керек деген енді ойыңыз сол болып тұр ғой. Әрине, әр ұлттың өз арманы болу керек та. Мысалға, мен бір нәрсені осы дәп қазір ойыма түсіп отыр, және ойланып отырмын да, мысалға. Біздің мысалға жаңағы алаш зиялылары мысалға қарасаңыз, кеше киіз үйде туған қазақтар, киіз үйде кәдімгі далада туған қазақтар 20 жылдан кейін әлемнің 6-7 тілінде сөйлеп отырды және саясатты бүге шігесіне дейін біліп отырды. Жаңа алаш азаматтары сол кездегі. Сол кісілердің арманы не еді мысалға, сол кісілердің дербес мемлекет құру, әлем бағдарламасы бар, 20 жылда Жапонияны қуып жетеміз деген мысалға. Мысалға осыған сенген азаматтар кәдімгі топтасып, жан кешіп, жаннан безіп, осы жолда өздерін құрбан етіп жұмыс жасады. Мысалы, осы идеяға сенді, бұл ұлы идея мысалға қарасаңыз. Солай ғой. Бізде енді біз 2030 деген идеяға басында жап-жақсы сеніп едік, олар қарай сырғып кетті. 2030 кейінгі 20 жылға сырғып кетті мысалға. Ол идеяға, ұлы идеяға бірінші ұлы идеяның авторы деген секілді сол кісілер адал болу керек мысалға. Ол идеяны, бағдарламаны ұсынған адамдар өздері соған бірінші сену керек. Содан кейін барып халық сенді, өзі сенбейтін нәрсеге ешкім сенбейді. Мысалға, мәңгілік ел деген нәрседе енді жақсы, бірақ бізде қоғамда өзі мәңгілік ештеңе жоқ екенін білетін қоғамға бұл деген тағы сенімсіздеу көрінеді. Өз басыма солай. Мысалы қарасаңыз, табанымыздың астында тұрған жерде, көкте мәңгілік емес екенін білесіз, кез келген сәтте бір аспан денесі келіп қирап тастауы мүмкін. Әлбетте. Жер шарымызда мысалы. Сондықтан бір ұлы идеялар керек. Өткенде соны мен жаздым. Ол идея бізге керек. Сол кезде біздің сол идея жолында күресеміз. Мысалы, кешегі коммунистерді қарайықшы мысалға. Кешегі коммунистер коммунизм құрамыз деп не істемеді мысалға.
біздің елде 50 жыл қой баққан кісілер бар мысалы. Сол идея жаңағы менің ұрпағым сол жақсылықты көреді деген идея сол қораға қобыздан шығарып адамды қой баққызып қойды 40-50 жылға. Солай ғой. Иә, әлбетте. Сол коммунизм болады, ертең сендер қызығын көресіңдер деп балалар үшін. Иә, сондай идеялар керек бізге де. Мына жастарда сол жастарда түзелетін бет деп ойлаймыз да. Аха. Онда келесі сұраққа көшейік. Жалпы енді қоғамымызда бір жасанды патриоттық сезім дейтін бір қазір сонда ой туындап жатыр да, неге? Жалпы біздің қоғамды Борат мысалға 2 рет дүрсілдірген еді. Сөзсіз ұлтымызға жасаған қиянатына ешқандай ақтау жоқ шығар. Бірақ дегенмен оның осындай кезекті әрекеттерінен кейін қазақ оянып, намыстанып, неше түрлі акциялар жасайды, ұрындар тастайды, тағы сол сияқты. Бірақ басқа ұқсас жағдайлар туғанда біздің қазақ үнсіз болып отыр. Мысалы, Ресейдің бұл Соловьев болсын, немесе Жириновский болсын, осындай сияқты адамдар еліміз не ұлтымыз жайында мазақ сөздер айтқанда, біздің қазақ неге сонда үнсіз отыра береді? Демек, бізді тек Борат оята алады ма? Осы жағынан бір пікір білдірсеңіз. Неге тек қана Борат жасағанда біз қазақ сондай бір белсенді болады да, ал басқа ұқсас жағдайларда біз үнсіз отыра береміз? Бораттың бұны ішкенде, иә? Біз шығындалдық, соның залалын жоямыз. Сол секілді залалын жоямыз деп шығындалдық. Соны көрген олар енді жаны рахаттанған шығар біздің әрекетімізге қарап мысалға ше. Негізі бұның бәрінен 30 жыл бойы имиджімізді көтереміз деп неше түрлі экспо тағы Қазақстанның имиджін көтереміз. Соны ана бәле келеді деп күл тапшы көкірек ояу адамдар жер бетіндегі Қазақстанның қандай екенін біледі деп ойлаймын. Бір жағынан мұндай делқұлы адамдарға және сондай делқұлы киноларға жауап беру қажет емес ау деп ойлаймын. Бірақ Австралияда біздің туымыз таптап жатқан кезде кәдімгідей жаның ауырады. Ол біздің сол кезде біз өзіміздің шарасыз екенімізді, сол кезде бетімізге басты біздің шарасыздығымызды. Бізді ол жерде жаңа сыртқы істер министрлігі екен, ол халықтың жұмысы емес, оны жаңағы туып таптаған ғалымдарды айыптау, тағы басқа бір нәрсе істеу халықтың қолынан келмейді. Біз Қазақстанда отырып не істейміз мысалға оларға? Онымен билік айналысу керек еді. Билік қалай айналысты, өзіңіз көріп отырсыз. Билік челлендж жіберді. Иә? Билік мен туым түсем деген сондай жіберді. Енді оның көмегі бола ма, болмай ма, бір Құдай біледі. Бәріміз енді көштен қалмайық деп туымыз сүйетімізді айттық. Бәріміз жақсы көреміз туымызды. Біздің туымыз көк аспанның бір парағы. Оны ешкім таптай алмайды туымыз. Біздің туымыз сондай сезімдер бар бізде бәрі. Ешкім қолға түсіп буындырып жаным келеді да. Жанат мырза, мұнда көрдіңіз бе? Таптаған адамдарыңды намысың келмейді. Ең бастысы мен ойымша біз өзіміздің шынымен туымызды сүюіміз керекпіз, құрметтеуіміз керекпіз, және оған ешкім ешқандай әрекет сондай бір мазақ қылатындай таптамау керек, сөзсіз. Дегенмен бірақ мен ойымша біз оны сондай кезде ғана емес, ол күнделікті өмірде болу керек. Демек біз күнделікті өмірде, мысалға, осыған жақсы мысал Ұлы Отан соғысына қатысқан ардагерлер. Өйткені біз мысалға көпшілік қоғам қалай? Олар да тек қана 9 мамыр қарсаңында еске алады, соған бір неше түрлі сыйлықтар апарады, көңіл білдіреді, тағы да сол сияқты. Бірақ жыл бойы 365 күн оларды еске алатын адам шамалы ғана. Сол сияқты мен ойымша патриоттық сезімде туға байланысты болсын, отанға болсын, кескен басқа бір әрекетке болсын, ол күнделікті болатын дүние сияқты. Қалеке, өткенде айттым ғой, сол идеясыздық, бізде ол идея жоқ, содан кейін біз науқаншыл болып алдық деп. Бұның бәрі науқан. Біз ұстаздар күні барып ұстаздарды ұлықтаймыз, жеңіс күні барып ардагерлерді ұлықтаймыз, иә? Тағы да басқа күндері жаңағы басқа бір шараларда ғана еске аламыз көп нәрсені. Бізде науқанмен барлығы науқанмен жұмыс істелінеді бізде. Сол нәрсе ғой, оны енді мысалы жаңа туды үнемі сіз қараңыз, осыдан бірнеше жыл бұрын жаңа туды іліп қоюға білесіз ғой. Болмайды деп кәдімгі заң шығарып қойған мысалға. Нәтижесінде айыппұл салынды адамға, жазықсыз. Иә, нәтижесінде айыппұл салынды. Міне осының бәрі. Енді олар басқаша қалай көрсетеді? Кеше мысалға нені көрсетіп жатыр, біреулер жасапты, Қазақстанның кішкентай жалаушасын жерге қойып қояды, соны өткен адамдар жаңа көріп көтеріп алу керек.
Сонда біздің азаматтардың көтеріп жатқан шамалы бірнешеуі қасынан өтіп кетті, ту жерде жатыр. Бірен саран қазақ қана келіп жаңағы туын көтереді, өзінің туын төс қалтасын салады дегендей. А қалғандары беймарал қасынан өтіп жүре береді, жаңағы ту жерде жатыр деген. Екінші нәрсе, біздің қоғамда жаңағы біздің туымызбен жаңағы қоқыста жатқанын, біздің туымыздың анау бір қайдағы жоқ бір келімсектердің біздің туымызбен қоқыс төгіп жатқан видеолар тарады ғой кезінде. Иә. Бұның барлығы бірақ жерге барып тіреледі, бұның барлығы. Бізде идеология жоқ деген нәрсеге барып тіреледі. Сол мысалға саммитта жаңағы елдер, әр елдің президенті өзінің жалаушасының тұсына келіп тұру керек. Жалауша жерде жатады. Сондай Ердоған жерде жатқан жалаушаны көтеріп, сүйіп, жүрегінің тұсына салып қойды мысалға. Бұл да өзінің елінде үлкен тәрбие. Өзінің елінде. Бізде де сондай тәрбие керек бізге де. Енді осы тұрғыда салыстырмалы тағы да бір жақсы мысал келтіруге болады. Мысалға жақын арада өзіңіз де көрген боларсыз. Әлеуметтік желіде тағы да бір сондай ұқсас видео тарады, бірақ түріктер, түріктің жігіті, біздің туымызды жыртам, үйтем бүйтем дейді, қасындағы жігіттер ойбай қой, жоқ, төбелеске дейін баратындай жағдайға жетіп отыр. Ол түрік азаматтарында ұлттық намыстан бөлек түріктік намыс бар, бауырлық намыс бар оларда. Көрдіңіз бе, бұның бәрі түрік елінің идеологиясы жақсы жұмыс істейді деген сөз. Ал біздің қасымызға келіп Түркияның туын таптап жатсыншы. Енді бізден бірен саран адам шығып ара түсетін шығармыз. Бізде жалпы өзі түріктік одақ деген нәрсені көп адам түсінбейді өз қоғамда. Енді біз зиялы адамдар түсінеді, біздің қатарда Фейсбукта отырған біраз адамдар ол кісілер түсінеді. Ал көп адамдар неге бізді түрік деп айтады, біз түрік емес, біз қазақпыз деген сияқты нәрсе айтады. Әр жағын тереңдеп білмейді. Келесі сауалымызға көшейік. Жалпы бұл да енді өзекті бір қазір тақырып. Еліміз көп ұлтты мемлекет болғанына қарамастан халықтың басым бөлігі қазіргі таңда қазақтар, ол сөзсіз. Бірақ ендігі кезекте қоғамда аралас некелер бойынша көптеген үрей туындап жатыр. Жалпы сіздің ойынша неге қазақ қыздары басқа ұлт өкілдеріне сонда тұрмысқа шығып жатыр, және жалпылама бұл енді біздің ұлтымызға, болмысымызға, елімізге деген кері әсер тигізе ме дегендей? Осыған қалай қарайсыз? Біз біріншіден көп ұлт емеспіз ғой. Бір өзге ұлттардың бөлшектері ғана бар. Негізінен бұл Қазақстанды басым көпшілік жаңа қазақ деп айтып жатсыз ғой. Сол мәселе біздің жүрегіміздің ауыратыны сол қазақ қыздары ғой. Баяғыда біздің орыстандыру саясаты жүрді ғой біздің кезінде. Сонда біздің қазақты орыстандыра алмай қойыпты. Діні бар, ділі бар, қазақтың ғұрпы бар. Жібермейді ғой жаңағы. Сонда бір адам жаңа жерде айла тапты дейді. Бұларды орыстандыру үшін, Орта Азияны жалпы орыстандыру үшін бұлардың қыздарын оқыту керек деп. Қыздарын оқыту керек деп. Енді қыз баланың оқуына ештеңесіне қазіргі заманда ешқандай қарсылығым жоқ. Ел қисық түсініп қалмасын, қыз баланың оқығанды өзім дұрыс көремін. Бірақ сол заманда орысша оқытқан. Енді қазақта бұрын молдаларға қызын сауатын ашқызды ғой. Бірақ жаңағылар қазақ қызын орысша оқытқан, қала көрсеткен деген секілді. Қала көрген қыз, оқыған қыз ауылдың қараңғы қазақ баласы менсінбей қалған дейді. Содан сол қызға үйлену үшін немесе сол қызымен теңесу үшін қазақтың жігіттері оқи бастаған дейді. Бұл орыстандыру саясаты солай жүрген деп, бұл біздің оқығанымыз, біз енді өзіміз жанымыздан шығарып тұрған жоқпыз. Сондай нәрсе бар. Енді ел балам десең бесігіңді түзе дейді. Сол бесікті ұстайтын адам ана ғой сол. Сол аналардың тәрбиесін, қыздардың тәрбиесін түзеу керек. Енді оны біз қазіргі заманда анау қыз баланы оқытпау керек деген нәрсе, немесе жаңағы нені жалпы былай қыз балаға бәлен тиым салу керек, бәленше істеу керек деген ондай радикал жолдар жұмыс істемейді бұл жерде. Көріп отырсыз. Біз қыз баланы тәрбиелеу үшін жалпы қоғамды ол қыз баланың ата-анасын тәрбиелеуіміз керек. Жалпы қыз бала үшін әке сұралады, аға сұралады, ана сұралады мысалға. Және баяғыдағы қазақтың бір қызы бір рулы елдің намысы ғой мысалы. Бір қыз бір рулы елдің намысы. Біз ғасырлар бойы сол арымыз, ол қыз деген қазақтың ары. Біз сол арымызды қорғап келдік.
қазақта жесір дауы деген тағы басқа бір даулар бар енді. Соның ішінде жаңағы қыз дауы, жаңағы ең ауыр жол, жаңағы бір елдің намысын таптау. Бір рудың қызын аяғын ауыр қылып қоятын болса, екінші рудың жігіті, ол деген соңы бәтуаш жоқ соғыс, бітімі жоқ соғыс болатын еді. Өйткені ана елдің, ол ана қызды емес, ана елдің рудың арын таптады дегендей нәрсе болатын бұрын. Біз енді қазір өзіміз, сол қыздарымыз біздің арымыз таптап жүр, қазақтың қыздары деген нәрсе ғой. Біз қыздарды қызғануды қойдық мысалға деген нәрсе. Қызғанғанда енді қазір демократиялы дейміз, тағы басқа бір нәрсе ғасыр дейміз. Оған бір жолын табу керек бұның. Сол жолы ата-ананың тәрбиесінде деп ойлаймын. Бірақ тағы да сол ата-аналардың тәрбиесі, жоғарыда сіз атаған ұлы идеяға, ұлттық идеяға тағы да соған тіреледі. Соған тіреледі. Біз жалпы өткенде Олжас Сүлейменов ағамыз айтты ғой, ана дүниежүзі жазушыларының бесінде. Біз не дедік, бірінші экономика дедік тәуелсіздік алғаннан кейін. Екінші саясат дедік деп, мәдениетті былай сұрақ қойдық. Содан бізде мәдениетсіз экономика пайда болды, мәдениетсіз саясат пайда болды деп айтты. Біз осы олқылықтарды енді орнын толтыруымыз керек. Мәдениетке көңіл бөлуіміз керек. Жаңа қазақтың өзі, енді рухани жаңғыру деген жақсы бағдарлама ғой. Соны әр жердегі жаңағы рухани жаңғырудың басында отырған азаматтар дұрыс түсінген жоқ. Мен сізге бір қызық айтайын, осы Қарағандыда бір тікелей эфирға жиналысқа бардық. Сонда рухани жаңғырудың басшысы бір әйел адам екен, Тортаева деген, қателеспесем солай. Сол кісі сол жерде есеп берді, рухани жаңғыру. Есепті орысша берді. Сөйтсем, ана кісі қазақша білмейді екен. Енді қалай сонда? Орысша түс көретін адам, кәдімгідей, қазақтың тілін білмеген адам дәстүрін де салтын да білмейді. Сол кезге дейін сол кісі басқарып отырған Қарағанды рухани жаңғыру мысалға. Енді тілді білмей қалай енді рухани жаңғыруды жалпы іске асыруға болады, және жалпы енді оның мағынасы халықтың санасын өзгерту ғой. Мынау өзі жалпы мен бір нәрсені өзім кісілермен, көп адаммен келіспейді. Адамның басында бірінші ой емес сөз туады деп айтамын да мен. Адамның басында ой емес сөз туады. Содан адамдар айтады, жоқ, ол ой туады деп. Мысалға, адам атауы жоқ нәрсені ойлай алмайды. Мысалға, орыстарға жаңа немесе басқа европалықтарға, христиан діндегілерге, немесе Будда діндегілерге Құдай қандай деп айт десеңіз, Құдай десеңіз, ол Құдай сипаттап береді, өйткені олардың сипаты бар. Бізде рахымды, мейірімді деген сипаттарынан басқа бізде мұсылман әлемде бізде сипат жоқ, Алланың өзі. Алла мынандай деп айта алмайсыз ғой. Сондықтан оны сіз елестете алмайсыз, заттық атауы жоқ нәрселерді, көрдіңіз бе? Сондықтан адамның басына мен айтқым келіп отырған нәрсе. Мәшһүр Жүсіп бабамыз айтады ғой, қазақтың тілінде ілім ғылымның бәрі жатыр, біздің замандастарымыз соны білсе екен деп, Мәшһүр бабамыздың кейітіні. Енді қараңыз, қазақтың бір тілін, бір ауыз сөзін үйренген адамға сол сөзге байланысты бірнеше ілім келіп қонады. Мысалға, қымыз деген сөзді үйренсеңіз, ар жағында оның көбісі бар екен, оның піспегі бар екен, оның бие сауатыны, келі бар екен, құлыны бар екен, ар жағында бос алмаса келіп қонады осы бәрі. Осы ілім деген нәрсе, бұдан бөлек енді оны тереңдеп зерттесеңіз, қазақтың тілінде ілім көп мысалға. Сол қазақтың тілін білмейтін адам, біздің дәстүрдің бәрі тілге байланысты мысалға. Білесіз ғой, әр дәстүрдің өзінің атауы бар, әр ғұрыптың өзінің атауы бар. Соны білмейтін адам рухани жаңғыру қалай басқарады? Сондықтан осы рухани жаңғыруда олқылықтар болған. Жалпы енді рухани жаңғыруды мен ойымша, мен жекелей бір ойым, оның шынымен идеясы өте терең, өте керемет. Бірақ көпшілік біздің мемлекеттік бағдарламамыз сияқты оны іске асыруға келгенде соның барлығы олқылықтар шығады. Ал олқылықтардың жиынтық себептері өте көп. Соның ішінде мысалы қалай енді ұлттық тәрбие, ұлттық болмыс үйретеді, егер мысалы өз тілін білмесе, немесе тағы да сол сияқты бір басқа жағдайлар. Мысалға мен сізге айтайын, сол рухани жаңғырудың ана белгісі дейміз ғой. Соны көрген жерге жабыстыратын болып алдық мысалға. Бірде КВН өтіп жатыр. Сол КВН-ға жастар басқармасы сол кезде қателеспесем, Мирас Құттыбай басқарды деймін. Сол кезде сондай
эмблемелік қойыпты мысалға. Оны да айттық, оны алып тастады кейіннен мысалға. Сол КВН болсын, не шара өтсе де бәріне де жаңа рухани жаңғыру. Көрген жерге осы қоя салады. Ал енді ол КВН-ға не қатысы бар оның рухани жаңғырудың? Ал КВН көрген адам рухани жаңғырып кете ма, бабасының ескі сарын есіне түссе ма, не болады сонда? КВН көрген адам. КВН көрген адам арзан күлкімен күледі де қайтады. Дұрыс қой. Сондықтан сондай көрген нәрсеге біз рухани жаңғыруды алдампаз халыққа жаңағы алдамшы мен рухани жаңғыру жүріп жатыр деген нәрсемен ғана деңгейіне түсіріп тастадық. Біз басында қуанғанбыз рухани жаңғыру шыққанда. Енді бірақ дегенмен әлі де барлығы қолымызда ғой. Біз қарапайым халық ретінде өзіміздің айналасымызда ғана, атап айтқанда жанұяның арасында ғана осындай бір халық біздің жақындарымыздың санасын өзгерте аламыз да, сөзсіз. Ал енді үлкен ауқымды ретінде бұл енді шынымен биліктің қолында, сондықтан енді олар алдыңғы болған сабақтардан шешім қабылдай алмаса, енді жөні бөлек. Мен осы жерде айтайын. Біздің мынау кабельдік телеарналарда Nickelodeon, Cartoon дейма, тағы анау орыстың, Ресейдің бірнеше мультфильм арнасы бар. Жаңа Ник Junior деген тағы бірнеше шетелдің арнасы бар. Біздің балалардың тәрбиесіне келмейтін. Бізде жалғыз балапан бар. Балапанды карантин басталып еді, біз оны сабақ оқытуға дайындап қойдық. Сабақ оқуға сақ қойдық балапан арнасын. Екінші нәрседен балапан арнасында жаңағы жас баланы өзі бала 7 жасқа дейін қалыптасады ғой. Сол балаларға қызықты бағдарламалар керек, сол балаларға қызықты мультфильмдер керек. Біздің менталитетке келеді ау деген әлемдегі жаңа болып жатқан бір қызықты мультфильмдерді аудару керек мысалы. Біз осыған қаражат салмаймыз. Біз балапанға тағы балама бір арна ашайық мысалға. Бала тәрбиесі деген сол мысалға менің ауылдағы ағамның баласы қазақшаны таптамашы сөйлейді. Қазақша әдеби тілмен сөйлейді. Ол қайдан үйренді? Ол балапаннан үйренді. Біз анау өмір бақи варенье деп айтып кеткен нәрсені ол тосап деп айтады. Сондай нәрсе. Бұл мен соны көріп қуанып жүруші едім да. Бірақ кейіннен карантин кезде салып қойды, және балаларға қызықсыз болып кетті. Жаңа дода, жарыс деген нәрсені олар көргісі келмейді. Оларға бір қызықты мультфильм, ана сериалдар бірінің артынан бірі жүретін қызықты. Жаңағы ұлтты тәрбиеледі осы балапан арнасынан, және осы балаларға арналған жақсы бағдарламалар түсіру керек. Мысалға Қошқар мен Текені түсірген жігіттер бар ғой. Қазір қайда екені белгісіз. Солар мысалға бір ұлы дүниелер туғыза алады. Қазақтың жаңағы ұлттық бір жақсы дүние туғыза алады. Ана краустар емес, аналдар көсен бүйтіп қойып мазақ қылатын қазақты. Ондай емес. Жаңағы жігіттер талант жігіттер тарту керек, және бір жаңа қазақтың ұлттық санаты тәрбиелейтін балаларды тәрбиелейтін ертеңгі болашағын тәрбиелейтін қазақтың бір арналар керек. Біз осы нәрсені әлі түсінбей жүрміз. Екінші нәрседен тағы айта кетейін, енді бұл ана жас сәби кезінен шықты ғой енді. Енді мектепке барғаннан кейін біз русская литература деген сабақ оқытамыз. Орыс тілінде мен ауылда оқыдым. Мені сол жақта Пушкинді да, Лермонтовты оқыдым, бірақ мен оны сүйсініп оқыған жоқ, өйткені маған сабақ оқу керек болды, орысша білмеймін. Сол акценттен я помню деп басталып жатырдық қой, чудное мгновение деп мысалға. Бізді алдыда қинап соны оқытты. Не үшін оқытты мен түсінбеймін. Одан да бізге әлем әдебиетін оқытсын, біздің қазақ балаларына аударып. Ана Екжүпериді, жаңағы тағы басқаларды мысалы оқытсын, қазақ, оны және орыс тілінде емес қазақ тіліне аударып оқытсын. Орыс әдебиеті деген бұл әлем әдебиетінің бір бөлшегі ғана. Мысалы солай ғой. Біз әлем әдебиетін оқыған сайын біздің қоғамның зиялылығы артады. Жаңа әлем әдебиетін оқыған балалар басқаша ойлай бастайды. Мысалы енді ой өрісі кеңейеді. Бізде ой өрісі кеңейеді. Мысалға әлем тануы, әлемге қарау басқаша болады. Енді сол газетке де жаздық, айттық, бір жыл кешіксек, 22 жыл, 3 жыл кешіксек, 23 жыл кешігеміз дедік бұл мәселеде. Өйткені бізде анау русская литература деген сабақтан сабақ беруге дайындалған мұғалімдер бар ғой. Оларды біз жібереміз. Оларды сабаққа бейімдеу керек, тегін оқытып. Басқа салаға жіберу керек. Сосын әлем әдебиетінен сабақ беретін мұғалімдер даярлап үлгеруіміз керек біз осы секілді. Және оның жазушылар одағымен бірігіп, ана әлем әдебиетінде іріктеу жасау керек. Қай авторды оқытамыз біз мысалы, қай авторды оқытуға болады, қайсыны оқытуға болмайды. Және сосын оны аударма бюросы бізде кәдімгі аударма жасау керек осыны. Балаларға жеңіл қылып. Осы мәселені біз енді осылар іске аспай біз
ұрпақ тәрбиелей алмаймыз ұлттық болмыста. Сіз мысалға қазір көшеге шығып алады да, ана мектепте қазақша оқитын балалардың өзі далаға шығып алып бір-бірімен орысша шүйіркелеседі. Өйткені қазақ тілінде ешқандай әдебиет жоқ. Иә, мысалға қазақ тілінің жаңа мәртебесі өсіп жатса, жаңағы Марк Твендар, жаңа әлемнің ол жаңа Маркестар бәрі қазақ тілінде сөйлеп жатса, мысалға тамаша болады. Мысалға осы жолы 100 жылдық жалғыздық мысалға 84-ші жылы ма сол кезде аударылған, қалай тамаша аударылған. Мысалға сол кезде өзінің қажетін қазақ тілінен өте таба алатын болса, мысалға өзінің қажетті кітабын қазақ тілінде оқи алатын болса, ол енді басқаша әсер етеді. Мысалға орысша оқып бүкіл қажет дүниесін Google-да ақтарып орысша іздегеннен гөрі қазақша іздеген дұрыс қой. Мысалға қазақта өзі бүкіл керегі табылып тұрған дұрыс қазақ тілінің. Сол енді бізден анау Google переводпен тікелей аударады да, біздің қазақтың тілін қорлап жатқан нәрселер мысалы шығады. Бір жылдары Мағжан Жұмабаевты Мағжан Пятницабаев деп аударды ғой. Көрдіңіз бе, орыстар? Сол секілді нәрсе біздің қазақтың тілін бірізділікке салу керек осы интернет әлемінде. Енді интернет әлемінде орысша жазған нәрсе қазақша кәдімгідей сөйлем. Айта беріңіз. Мен сіздің ойыңызды жалғастырайын деп жатырмын да, енді біз теледидар негізінде де контент айттық, жалпы әдебиет жағынан, оқулық жағынан әңгіме қозғадық. Бірақ сол интернетке тағы да тірелгенде, өкінішке орай, енді 21-ші ғасырдың дерті шығар, балалар тағы да мысалы теледидардан, оқулықтардан, кітаптардан бөлек, көбінесе қазір мысалы интернетте уақытын сол жерде өткізеді. Рас. И сәйкесінше тағы да сол YouTube-та ашатын қарайтын болсақ, тағы да сол контент жоқтың қасы. Сәлем social media сияқты мысалы белгі біршама контент бар, бірақ оның өзі тағы да жеткіліксіз. Мысалы медиада қызым бар, қанша туыстары бар, соларды мысалы қарайтын болсам, Ресейдің кәдімгі бір сондай бір неше түрлі видеолар қарайды. Бірақ енді қазақша көргісі келсе, енді жоқ ол. Иә, міне осы мәселені қозғау керек, осы мәселені айтылу керек. Бізде осыған қаражат бөлу керек. Қаражат бөлінсе бізде жас блогерлар шығады мысалға, рас қой? Жас блогерлар шығады. Біздің балаларымыз соларды көретін еді мысалға. Иә, ұлттық тәрбиелей алатын блогерлар. Мысалға бір бізде бұны шешудің жолы бар ғой, мысалы осыны шешудің. Мен сізге айтайын, мынау біздегі банктар бар ғой. Банк жүйелері бар ғой. Соны Қазақстан мемлекет әлі күнге дейін қолтықтап демеп келеді. Ол енді банк жүйесі біресе банкрот болып қалады, оны қайтадан тұрғызып алады. Енді бізден 20%-пен пайызбен бізге несие беріп, бізді енді 20%-мен, есептеңіз, кемі 20% ғой. Солай халықтан ақша сорып отырған банктер неғып болып тұралап қала береді, Екінші мәселе осын жарайды, бұл тұраласын, мемлекет қолдайды бұларды. Жаңа субсидия береді, тағы бір нәрсе көмегін береді, Бірақ бұл банктер өгей бала сияқты. Олар, мысалы, әлі күнге дейін айтайын, сізге Каспий банк қазақша нұсқасын жасаған жоқ, мобильді қосымшаның. Мысалы, қазақша жоқ Каспий банктың. Бұлардың енді сол демегеніңе алғысы жоқ деген сөз ғой. Қазақстан бұны қолтықтап демеп келеді, бұлар соған рахмет айтпайды. Екінші нәрсе, осы мәселені айтып жүрміз. Бұл банктердің де алғысы болу керек мемлекетке. Бұлардың да қайтарым болу керек. Мемлекеттің жасаған жақсылығын қайтарымы сұрау болу керек. Өйткені бұлар мемлекеттік саясатты қолдау керек. Мен сізге айтайын, мысалы, осы кез келген банктеріңіз тағы да басқа мемлекетке арқа сүйеп отырған салалардың барлығы жарнамасын орыс тілінде береді. Жарнамасын орыс газеттеріне береді. Біздің қазақ газеттері бейшара некрологпен, құттықтаумен ғана отыр. Осы мәселені айтып жүрміз. Осы мәселеде біздің халық сөзі деген, алаш айнасы деген мақты қазақ басылымдары жабылып қалды. Дербес қазақ басылымдары жабылып қалды. Егер осы жарнамамен өмір сүруге болатын болса, онда қазақ басылымдары жабылмайтын еді. Екіншіден, бұл қазақ тіліндегі жарнамасы сауатты болатын еді бұның. Дұрыс қой? Әркез шындалып. Газетке де пайда, аналардың өзіне де. Аналарды профессионал адамдармен жұмыс істейді да, жаңа жарнама берушілерді. Олардың да қазақша жарнамасы дұрысталады, ешкімге мазақ болмайды, ешкімге күлкі болмайды, қазақтың ызасын туғызбайды деген нәрселер ғой. Осы нәрседе, мысалға, олар жарнаманы
қазақ басылымы бірінші қазақша беру керек, одан кейін ағылшынша бер, немісше бер, орысша бер, өз еркің деген нәрсе болу керек. Өйткені бізде ертең мысалы мынау облыстық газеттердің бәрін өз еркіне жібергілері келеді. Өзіңді өзің көр деп, енді өзіңіз істедіңіз, білесіз сол жағын, өзіңді өзің көр деп жібергісі келеді әкімдіктің бәрі. Бірақ ол жіберген бетте ол құрдымға қалайды қазақ газеттері. Неге? Өйткені бізде орта жоқ, ондай орта жаңа жарнама бізге дұрыс берілмейді. Мысалға мен газет аштым, қазақша екінші газет ашайыншы деп бағана айттым, осы Қарағандыға деп, иә, аштық, бізде де жарнама жоқ. Біз банктердің барлығын табанын тоздырдық, жаңа табанымызды тоздырдық, барып табалдырығын тоздырдық олардың. Бізге бермейді қазақша, өйткені оларға тиімді орысша берген. Көрдіңіз ба? Бұның барлығы ар жағында бұның салдары болады ғой, ертең қазаққа зиян тиеді бұның барлығы. Енді жаңағы балаларға әңгіме содан бастады ғой. Енді осыларда мысалы бір жаңағы банк жүйесі ма, тағы бір сала ма, бұлар бір нәрсеге жауап берсін мысалы. Бір нәрсені қаржыландырсын, жаңағы балалар тәрбиесінде бір нәрсені қаржыландырсын. Ондай істеуге болады ғой. Әлбетте, Енді Жанат мырза, онда осы тіл мәселесінің жалғасы ретінде латын қарпіне көшу бойынша сол тақырыпты қысқаша шолып өтсек, билік біз латынға көшеміз деп шешім енді кезіне қабылдаған еді. Осыған орай ғалымдар мен тіл мамандары және жалпы халық екіге бөлініп, көшудің қажеттілігі жөнінде енді дауласып жатыр. Екі тараптан да көптеген аргументтер мен фактілер келтірілуде. Бірақ негізінен осындай шешімдер жалпы халықтық референдум негізінде шешілмеу керек пе? Қалай ойлайсыз? Одан бөлек, енді сіз өзіңіз шығармашылық тұлға, ақын, журналист ретінде жалпы латын қарпіне көшу ойын қалай қолдайсыз ба, қолдамайсыз ба? Мен қолдаймын. Латын қарпіне көшуіміз керек. Латын қарпіне көшіп, мына түрік бауырларға жақындап деген секілді нәрселері бар бұның. Екіншіден, оның екінші жағы, мен Азербайжанда болдым, Бакуда. Біраз ақындар барды ғой шақлан. Сонда мен дүкеніне кірдім, Азербайжанның. Сосын үйге енді жолдан сарқыталасыз ғой. Солай деп, мен ана жерде енді Азербайжан бауырлармен біраз сөйлескеннен барып түсінесіз, былай бірден түсінісіп кетпейсіз ғой. Сол жерде орысша түкке жарамай қалды Азербайжанда. Менің ана білетін орысшам түкке жарамай қалды. Мен ағылшын тіл білмегеніме қатты өкіндім. Орысша ол жерде түкке жарамай қалды көршімізге барғанда. Ол жақтың жастарының бірде-бір орысша білмейді. Ол жақ керісінше ағылшынша біледі, түрікше біледі деген нәрсе ғой. Үлкен адамдар бұрын Совет үкіметінің құрамында болып орысша білетін адамдар бізге тәржіма жасап берді. Содан керек заттарымызды сатып алдық. Енді мен ойладым, неге бұлай деп. Кеше біз секілді бұлар да кеңес үкіметінің құрамында болған, қыспағын көрген, жаңа залалын көрген, заһарын ішкен, сондай халық қой біз секілді. Бірақ бұлар ертерек латын қарпіне көшкен. Содан кейін екі ортада ана латын қарпіне көшкеннен кейін кирилл жазуын түсінетін адамдар азая бастайды деген секілді. Олар орыс ақпаратын азырақ алады деген секілді нәрселер осы әсер еткен ғой деп ойлаймын. Біз қазақ тілінің мәртебесін көтеру үшін осы латын қарпіне біртін көше бергеніміз дұрыс шығар. Біртін іргемізді алыс салып, түрік әлеміне жақындай бергеніміз дұрыс болар деп ойлаймыз. Қазақта сөз бар, өзіңнен тумай ұл болмас, сатып алмай құл болмас деген. Түркі біздің бірге туған өзіміздің жұртымыз. Бірақ сіздің ойынша латын қарпіне көшу ол бірден емес, бірге келе біртіндеп. Енді ол бізде біртіндеп деген нәрсе бізге іске аспайды. Қазақстанда біртіндеп деген нәрсе іске аспайды. Мен соған көзім жетті. Біз қазақ тіліне көшу керек деп жүргенімізге енді бұйыртса 30 жыл болады келесі жылы. Біз соны біртіндеп іске асырып келе жатқан түріміз осы. Бізде біртіндеп деген нәрсе бізде жүзеге аспайды. Істейма тарс еткізіп істеу керек. Бізде жаңа сіз айтқан дауыс беру арқылы халық дауыс беру деген нәрселер де бізге жүзеге аспайды. Өйткені біздің қоғам әлі дайын емес. Мысалға, тіпті латын қарпінің пайдасы жайлы түсіндіру жұмыстары да жүрген жоқ халықтың арасында. Мәселе сонда ғой. Көшеміз дейді, бірақ қажеттілігі неде, оның артықшылықтары қандай екенін ешқандай аргументтер келтірмейді. Мынандай қызық оқиғалары бар. Ауылға барсам, ауылдағы жігіттер дүрлігіп отыр. Біз сонда енді ағылшынша жазамыз,
ағылшынша сөйлейміз ба деп. Орыс тілінен енді құтылып едік қой деген секілді нәрселер айтады да, енді сол түсіндіру жұмысының елдері ана латын қарпіне көшуді, латын тілінде сөйлеу деген, өліп қалған латын тілінде сөйлеу деген нәрсе деп түсініп жатыр. Осының бәрі ана жаңағы ақпараттандыру жұмыстары дұрыс жүрген жоқ, түсіндірген жоқ халыққа. Жалпы Қазақстанда көп жаңағы идеялық қақтығыстардың бәрі осы түсініспеушіліктен туады ғой. Сол демек баяғы жартас белгі бір құнды дүниені айтады, ұсынады, бірақ оны іске асыру және насихаттау сияқты жұмыстар ақсандап қалады. Иә, соны енді жап-жақсы дүние бастайды, бірақ оны іске асыруға келгенде бізде қадағалау жоқ. Оның және мысалы жарайды рухани жаңғыру бағанадан айтып жатырмыз ғой, иә. Рухани жаңғыру дедік, иә, оның негізгі мақсаттары әуелден айқындалып берілу керек еді ғой. Облыстарға бәрінен әуелден бас жақтан Астанадан айқындалып берілу керек еді. Мысалға рухани жаңғыру бойынша мынандай нәрселер өтеді деген нәрсе, да? Біз әкеп барлығын рухани жаңғыруға әкеп жабыстырып жатырмыз қазір. Рухани жаңғырудың ақшасы кетіп жатыр деген нәрселер. Ертең елдің көңілі қалады ол рухани жаңғырудан. Жаңа КВН'іңіз рухани жаңғырумен өтіп жатса, тағы басқа бір эстрада әншісінің, фонограмма айтатын әншінің кеші, ән кеші рухани жаңғырумен өтіп жатса, бұл халықтың ертең көңілін қалдырады. Сол нәрсені реттеу керек еді. Мысалға, айта беріңіз. Қазірдің өзінде де айтамын. Сіз айта беріңіз, Ғалеке. Қазірдің өзінде де айтамын. Қоғам мысалға осы бағдарламаға рухани жаңғыру деген жалпы сөздің өзіне уже сенбейді, күлкімен ол неше түрлі мазақ қылып уже басқа бір формада сенбейді. Рухани жаңғыру, рухани қаңғыру деген секілді мазақ қылған сөздер көп бізде. Рухани қаңғыру болды ғой деген нәрселер көп. Иә, енді сол нәрселерді енді осының бәрі неден болды? Бұның себебі неден болды? Тап-тамаша бастаманы неге олай құртты деген нәрсе ғой. Сол жоғары жақтан нұсқау, әуелден нұсқау дұрыс келген жоқ. Шектеулер болу керек еді. Рухани жаңғыру бойынша мынандай шаралар өтеді. Иә, мысалы баба жолына байланысты шаралар өтеді. Енді қайдағы жоқ бір Масликов бастаған КВН-нің рухани жаңғыруға не қатысы бар, мен түсінбеймін. Немесе бір ана эстрада әншісінің ол кеп аузын жыбырлатып фонограмма айтады, оның рухани жаңғыруға не қатысы бар оның? Осындай нәрселерді бізде шектеулер керек еді. Және болмаса жаңағы аймақтардағы рухани жаңғыру жүргізетін кадрларын дұрыс таңдау керек еді. Қазақша білетін, қазақтың дәстүрін білетін адамдарды. Дұрыс іріктеу жасау. Иә, дұрыс іріктеу жасау керек. Және сосын олардың діни ұстанымдарын да қарау керек та, Жалпы біздің дін қазір өзі догмаға айналып бара жатыр біздің дін. Бұрынғы біздің осы рухани жаңғыру аясында да дінді реттеп алуымыз керек еді. Рухани жаңғыру аясында да дінді реттеп керек. Баяғыдағы білімдар бабаларымыздың салған дінін кәдімгі анау пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтады ғой, керек болса Қытайға барып ғылым үйрен дейді да. Сонда пайғамбарымыз ана сахабаларына Қытайға барып намаз үйрен деп тұрған жоқ қой. Ғылым игер дейді. Одан тағы бір хадис бар, онда айтады, шахидтің қанынан ғалымның сиясы артық дейді. Шахидтің қанынан ғалымның сиясы артық дейді. Біздің діни идеологияларымыз осы екеу болу керек та. Бұл ғылыммен барып түйіспесе дін, ол догмаға айналады. Енді осы дін тақырыбын жалғастырсақ, енді жалпы байқауымша жастар арасында соңғы жылдары енді дін бұл тренд сияқты, бір сән сияқты болып айналып кеткенді. Соған сәйкес енді кейбірі күндіз енді кешке иман дейді ғой, сондай деңгейге жеткен. Ал басқа бөлігі жастардың кім діни ұстанымға кетеді, соған беріліп жат ағымға кетіп жатады. Сонда ақырында екі жағдайда да ұлттық құндылықтарымыздан және дәстүрлерімізден алшақтап кететін сондай бір қауіптілік бар. Осыған кім кінәлі? Және жалпылама осы дін мен дәстүрді бірдей деңгейде ұштастырып жүруге не кедергі? Енді жаңа жат ағымдағылардың бәрі келе сап біздің бабаларымызды надан болған деп, қаншама қазақтың әулие әмбесін надан болған, олар адасқандар деген пәтуа шығарды емес па келе сап? Мынау шелпекке қол жаю деген секілді тағы басқа бір нәрсе барлығы харам деп біздің дәстүрлеріміздің бәрін тәрк етті ғой. Мысалы қарасаңыз, енді бүгін олар аунап түсіп жатыр, мен баба жолындамын деген сияқты нәрсе. Бізге осының әсері қатты тиді да, сосын бұлардың тұзағына кімдер түсті? Бұлардың тұзағына білім аз,
мына көшеде жүрген көп ана ордажық жігіттер түсті көбінесе. Білім аз адамдар бәрінің осының шамауына кетті. Төбесінде 3-4 білімді азамат отыр. Жаңа білімді азамат болғанда білімі мына тілде. Тілмен орақ дейді қазақ. Сондай азаматтар отырды. Солар біздің жаңа жастардың бәрін бұрып алып кетті. Біздің мынау Шам қаласына, Сирияға қазақтың жастары аттану деген бұл үлкен бір қорқынышты нәрсе. Біз бұдан сақ болуымыз керек. Бүгін 500 адам аттанса, ертең оның артында ол өсіп өнбесіне кім кепіл мысалы. Бізде таң қалатын осы радикалдарға сақтық мәселесі жүрмейді. Мысалға, сіз қазір бір ауыз сөз айтсаңыз, сіз соңыңыздан аңдиды. Аналар еркін тайраңдап жүреді. Бір нәрсені байқау керек. Мысалға, жаңағы сақал қауқадай болып дінге келген, жаңағы адасқан дейді ғой. Жаңағы айтып жатқан келген адамдар бірден бизнес бастап кетеді. Олар ақшаны қайдан алады мәселе. Сондай нәрселер бізде кәдімгі өзіміздің дінімізге, өзіміздің бабалардың ұстанған дініне берік болуымыз керек. Егер оған берік болмасақ, бабалардың ұстанған дініне берік болмасақ, бұрын 1000 жылдан бері ұстанып келеді ғой қазақ. Соған берік болмасақ, оның ар жағында араб экспансиясы жатыр деген нәрселер бар мысалға. Кеше өзі Сауд Арабиясында да, Сауд Арабиясы ма қайсы, қазір есіме түспей тұр. Салафизмге ақша беріп тоқтаттық деген нәрселер мәлімдеп жатыр ғой, өзіңіз көрген шығарсыз. Иә. Соның әсерін Қазақстаннан көріп отырмыз. Иә, өзі солай болып жатыр ғой, көрдіңіз. Иә. Енді жалпы тарихқа көз жүгіртсек, Абылай хан бастаған, алаштықтар қостаған, жалпы 86 жылғы көтерілістер жастар жалғастырған ауызбіршілік бүгін жоғалып бара жатқан секілді. Сонда жалпы бүгінгі таңда біздің сондай ұлттық бір көсем бар ма? Неге бүгінгі таңда қазақтар бір-біріне жаба беріп, бір-біріне әйтеуір бір жау көреді? Біздің қазақтың ол кездегі ауызбіршілігі жоқ. Біріншіден. Екіншіден, рушыл трайбализм деген нәрсе бізде қатты өршіп келеді кейінгі уақытта. Осы нәрседен қорқамыз. Біздің бабаларымыз кешегі мысалға жаңағы Абылай хан деген, жаңа Әбілқайыр деген ұлы бабаларымызды біз бөліп алдық. Әбілқайыр кіші жүздің бабасы болып қалды да, Абылай орта жүздің бабасы болып қалды деген секілді нәрселер. Біз осы нәрседе біздің оған құқығымыз жоқ екен біле тұра, мысалға біз одан кейін Қанжығалы Бөгенбайды да, Қарт Қабанбайды да, Баһадүр бабаларымызды, кімді де, жаңа Наурызбайды да бәрін бөлшектеп алдық. Одан кейінгі төмен басы болған батырлардың бәрін әрқайсымыз бір ру алып алдық. Мысалға қазір 7-ші атамыз Сеңкібай бабамыз бар, оны менің ағайындарым алып алды мысалға. Анау Сеңкібай десең, ол ана кімнің Қарашұқырдың атасы ғой дейді. Неге? Ол кәдімгі жаңағы бүкіл қазақтың батырлары, мысалы қазақ деп жанын кешкен, мысалға Шаншықлы Бердіқожа батыр, мынау Қарқарының Еңбек деген ауылы бар, Татан ауылы. Сонда жатыр. Ол неге жатыр ол жерде? Ол қазақтың жерін қорғаймын деп келген батыр, мысалға қарасаңыз. Ол қазақ үшін шахид кешті, қазақ үшін өлді. Ол неге бір рудың атасы болу керек? Ол яғни қазақтың атасы ғой. Мысалға одан кейін де басқа да әруақты ерлерді бәріміз бөлшектеп бөліп алдық. Алдымызға сол батырларды салып қойдық. Ол менің бабам деген секілді мақтанамыз, иә? Соның барлығы ол қазақтікі, барлығы қазақтікі. Сосын екінші нәрсе, егер руыңның абыройын көтеремін десең, қазақтың биігіне шық. Қазаққа қызмет қыл. Сонда сенің руың абырой көтеріледі. Мысалы, рушылдарға айтатын. Қазір топ, клан, бөліп алған, сол рушылдық біздің түбімізге жететін түрі бар. Бұл ертең қиын жағдай болады. Осының бетін алу керек. Мысалы, Америкада сен расистсің ба десе, білесіз ғой қандай реакция болады? Жоқ, құрсын мен расистпін дейді. Бізде де қазақта да сен рушылсың ба деген мәселе адамды ұялту керек. Мынау рушыл деп көрсеткен нәрсе адамның жүзі күйу керек. Жүзі күйіп, соған ұялатын деңгейге жеткізіп, бұндай идеологиялық деңгеймен жеткізу керек.
осылайша. Өткенде де бұл рулық мемлекет болмайды деген пост жазғам, сонда біраз нәрсе айттық. Себебі мен сол кезде біраз ел маған тиісті. Ру не қу жасырады, не құл жасырады деп. Мен 25 атамды білемін. Мен руымды не етпеймін, жасырмаймын. Бірақ бұның кесірін, залалын көріп тұрып, қалай сен сорушыл болып жүре бересің? Ертең мысалға біз Қытайдың қолтығына немесе орыстың қолтығына, тағы басқа бір елдің қолтығына кіріп кететін болсақ, мысалға менің арғындығымнан, оның жаңағы жалайырлығынан, оның албандығынан, мынаның наймандығынан, мынаның адайлығынан не керек мысалға? Сол Қытайдың қол астында жүріп мен арғымын деп кеудемді керіп жүрмеңіз. Бұл нәрсенің артық белгілі ғой. Руыңды біл, жеті атадан қыз алыспа, шежіреңді біл. Бірақ руға білмей ағайын. Сен нәрседе сақ болу керек. Өзің руды білудің өзің шегі болу керек. Ана рушылдықпен бір атқамінердің айналасына жиналып, жаңағыдай нәрсе жасау, бұл ертең Қазақстанда ешқандай дамытпайды. Мысалға бір талантты адам жүреді, оның руы мысалға мынау, оның көкесі бар ана жақта бір талантсыздың. Ол соны алады мысалға. Бұл кімге зиян келеді? Бұл Қазақстанға зиян келеді мысалға, рас қой. Жалпылама осы мемлекетшілдік. Иә, осы мемлекетшілдік идеясы тұсында топтасу керек қазақ жастары. Бізде руды, иә, бізде жаңағы рушылдық нәрсе, бізде жаңағы рудың несіне бір рудың екінші руды сөгуі бізде көпті. Иә. Анау бәлен істеген, мынау түген істеген деп. Енді қараңыз, қазақтың әр руынан шыққан бір қазаққа, қазақ үшін шахид кешкен, жаңағы қазаққа жан берген адамдар бар. Солар үшін қазақтың әр руын жақсы көруге болады. Әр руын жақсы көру керек қазақтың. Жақсы. Енді тағы да бір шамалы сұрақтар қалды. Соларға тез көшіп. Сіз Әзербайжан мен Армения арасындағы әскери қақтығыс туралы ақпарат назарда ұстап, әрдайым пікіріңізбен әлеуметтік желіде бөлісіп отырдыңыз. Сөзсіз, жалпы қазақ жұрты осы қақтығысты Әзербайжан жағында еді. Сонымен қатар, біраз уақыт бойы, әсіресе соңғы уақытта, Тұран әскерін немесе түрік халықтары қосылып альянс құру керек деген ұсыныстар көптеп айтылуда. Сіз осыған бірінші қалай қарайсыз? Екіншіден, егер ертең альянс одақтас республикалар болып айналса шарт түрде, нәтижесінде біз тағы да сол тәуелсіздігімізден айырылып қалмаймыз ба? Мен бұны қолдаймын. Әскери альянс құруды қолдаймын. Бұл әскери альянс құру дегеніңіз, бұл тәуелсіздікке ешқандай сызат түсірмейтін дүние. Екіншіден, жаңағы біздің қоғам алаң күн болып тұр ғой, біздің қоғам. Қашан келіп қалады? Әбіш Кекілбаев атамыз айтты дейді, бодандық бізді қалай сынаса, бостандықта солай сынайды деп. Бізді қазір бостандық сынап жатыр. Бізде алаң көп. Біздің Қазақстанның заңының өзі, мысалға, ішкі мәселе. Қазақстанның заңының өзі мені қорғай алмайды мысалға. Ертең бір дәкөймен тіресіп қалсам, ол дәкөймен жерге жаншып езіп. Өйткені қазылдық. Екіншіден, сыртқы саясатта да солқылдақ мысалы біздің. Сол сыртқы саясатымыздың өзі мәз емес, білесіз ғой енді өздеріңіз. Мына жақтан арқамыздан қағып алдап шығады, Қытай тұр, мына жағымыздан Ресей тұр, құшағын ашып. Кез келген сәт осылардан біз Қазақстанның халқы мысалға басқа енді ойсыз біреу болмаса білмеймін, басқасын бәрі ойлы адамның бәрі алаң осыған. Алаңмен өмір сүреді. Ал егер әскери альянс құрылса, қазақтың көңіліндегі алаң кірбің кетер еді. Қазақтың ішкі мәселесін шешу де оңай болатын еді осы жолда. Мысалы, альянс, өйткені сіз арқа сүйейтін альянсыңыз бар. Сізге сырттан қауіп жоқ. Ішкі мәселені де оңай шешесіз деген нәрселер ғой. Сосын бұл қайрусыз мал бақтырады ғой, алаңсыздық деген. Жаңа сыртқы мәселеге алаңдамай жүру, бұл қайрусыз мал бақтырады. Және әлемдік тенденцияда, әлемдік жаңа тепе-теңдікте бағанның бір басына жаңағы түрік әлемі шығады. Бұл әлемдік тепе-теңдікке. Бірақ ең бастысы тек қана сол әскери альянс негізінде ғана шектелу, дұрыс па? Ал одақтас республикалар, мысалы, барлық қанша деген түрік бар, солар одақтас болып бір үлкен мемлекет болып құрылса, мысалы, Тұран мемлекет деп, ол да мысалы қанша осындай ұсыныстар айтып жатыр. Осыған сіз қалай қарайсыз?
жоқ, оған келіспеймін. Ол біз өзіміз бір одақтың құшағынан шығып екінші одаққа кіруге болмайды бізге. Біз мына жерімізді Ақтабан шұбырындыда Мұхтар Мағауин атамыз айтады, үш қазақтың екеуі харап болды дейді. Үш қазақтың екеуі қырылды дейді мысалға. Одан да бөлек қаншама осы жер үшін қырылдық, жанымызды бердік. Өткенде бір қалжыңдап жазды ма, бір Фейсбукқа жазыпты, бір өзбектің жігіті. Сіздерде жер көп, бізде адам көп, біз еңбекқормыз, бірігейік дегендей нәрсе жазыпты. Енді бұл намысыңызға тиеді, жүрегіңізге тиеді. Өйткені бұл қазақтың жерін қазақ қана қорғады. Бұл қазақтың жерін қазақ қаны төкті. Бұның енді рахатын да қазақ қана көру керек. Осы Қазақстан ғана көру керек бұның рахатын. Бұның рахатын кез келген жаңағы түркі елімен әрқайсымен әскери альянс құруымыз керек. Алаңсыз дамуымыз үшін, жаңағы беймарал күй кешуіміз үшін, жаңағы Қазақстанның басқа салаларын, тіпті Өзбекстанның, Қырғызстанның бәріне тиімді болады. Өз салаларын дамытады алаңсыз жүріп мысалға. Мысалға біз неге қаншама нәрсе жыл сайын қаруға жұмсаймыз қаражатты мысалға. Альянс болса, мүмкін жұмсармыз, бірақ одан аз жұмсартын шығармыз. Мысалы, осы саланы ғылымға дамыту. Біз Қазақстанда өзі ғылым дамымай тұр ғой туралап. Сол ғылымға салатын бедік. Бізге мысалға түріктің бір азаматы, Байрағдар деген азаматты білесіз ғой? Жаңа Байрақтарды жасаған. Бұл қазақта Байрағдар деген ханның туын ұстайтын адамды Байрағдар дейді. Бұл атына заты сай азамат болып тұр. Осындай азаматтармен бізде де мысалы ғалымдар шығып қалатын шығар осы жобада мысалға. Соларды қолдауымыз керек дегендей нәрсе. Бірақ жаңағы мен бір одақ құру керек, тұран одағын құру керек деген нәрсеге мен келіспеймін. Ертең ол қан төгіске алып барады. Біздің қазақтар ондай нәрсені көтермейді. Көрдіңіз ғой, қанша бауыр десек те, солармен қан төгіс болды. Мысалға, ағаймен алыстан араласқан дұрыс. Одақ ортақ бір әскери альянс болу керек, бірақ басқаша. Жақсы, және енді соңғы сұраққа көшсек, Белоруссияда, Қырғызстанда, Украинада, соның ішінде Грузияда да президенттік не парламенттік сайлаудың нәтижесінде соған сенбеген халық жаппай ереуілге шығып, көпшілігінде революциямен аяқталған болады. Сөзсіз барлығында өзгеше бір әртүрлі даму тарихы бар, саяси жағдайлар болған еді. Бірақ төртеуінде де ортақ дүние бар. Бұл ұлттың мүддесі және жоғарыда біз талқылаған ауызбіршілікті мен ертеңгі күнін өзгерту жалпылама. Сонда соны көрген қазақ ертең шартты түрде бізде сонда бір белгілі бір күн туғанда қазақтың ауызбіршілігі бола ма, болмай ма? Және болса, ол неге алып келуі мүмкін, және жалпылама енді біздің қазақ қоғамы қандай бағытта енді әрекет жасау керек? Мәселе осында, егер мысалға жаңағыдай ереуіл бола қалатын жағдай болса мысалға, мәселе соның қалай болатындығында. Ол Белоруссиядағыдай бейбіт бола ма, әлде Қырғызстандағыдай жаңағы қан төгіске апаратын ереуіл бола ма? Мысалға, мен өз басым Белоруссиядағы ереуілге сүйсінемін. Өткенде өз Фейсбукта бүкіліне көрдіңіздер. Өзінің мемлекеттік мүдденің, жаңа ұлттық мүддесінің бірде-бір нәрсесін қиратқан жоқ. Бір шаны бір әйнек сынған жоқ. Мысалы, бұл бейбіт деп аталады. Өзінің талабын жеткізіп жатыр Лукашенкоға мысалға, Ондай болса, мысалға, біздің де мысалға талабымызды қазір мына билік көп нәрсені естиді. Фейсбукқа жазасы қоғам. Осы биліктің халықты ашындырмай, осы ымыраға келіп халықпен, осы халықтың талабын біртіндеп орындай бастаған дұрыс. Бірақ кейбір радикал талаптар болады, мысалға, ананы былай қыл, мынаны былай қыл деген секілді. Мен ондай нәрселерді қолдамаймын. Бұл таза мемлекетке қажетті нәрселерді ғана талап ету керек. Мемлекетке қажетті нәрселерді ғана. Олар бар бізде, мемлекетке қажетті нәрсе, қазір талаптар қоюға болады билікке мысалға. Соларды қою керек. Былай бет алды, анау мен мынаны айтам, мен мынаны айтам деген нәрсе бізде онда ымыра жоқ өзі. Жалпы біздің оппозицияда ымыра жоқ қой, өздеріңіз көріп отырсыздар. Бізде жалпы оппозиция жоқ қой. Мысалға, мен Әбілязовқа өз басым сенбеймін. Әбілязовқа өз басым сенбеймін. Басқаларға сенбеймін. Мынау енді билікке келіп жатыр, қазір көз ашық азаматтар келіп жатыр ғой. Кеше мысалы Айдос Сарым Нұр Отанға өтті деп, Айдос Сарымды жерден алып жерге салып жатыр ғой. Бірақ мен өзім қолдаймын Айдос Сарымның өткенін, Нұр Отанға өткенін. Өйткені атқарушы билікке өткенін қолдаймын. Ертең ол бір жерге барса, Айдос Сарым, ол қазаққа қызмет етпей қоймайды бәрібір. Айдос Сарым қазаққа қызмет етпей қоймайды. Өзім соған сенемін, сол тұлғаларға сенемін. Бұл мемлекет деген
мемлекет деген үлкен бір кеме. Мгм. Оны ана кішігірім қайықтармен соғып төңкеріп тастай алмайсыз. Кішігірім қайықтармен соғып. Оның кеменің ішіне кіру керек. Кеменің ішіне кіріп, кеменің бағытын ғана өзгертуге болады. Осы тұрғыда осы нәрсені қолдаймын. Анау жаңағы радикал топтарды өзім ашық айтамын. Радикал топтарды мен ешқашан нетпеймін, өйткені олар қазір төңкеріп тастайды. Бізде ең аяғы жаңағы шеруге шығу мәдениеті жоқ бізде. Өткенде мысалы сіз оны айтасыз, мынау ақылды аялдама деген нәрселер орнатады бізде Қарағандыда. Шынымен әйнекпен әдемілеп. Ертеңінде сол қирап жатады мысалға. Оны өзін қиратып жібереді. Иә, соның өзін ешқандай шерусіз, ештеңесіз қиратып тастайды. Бізде біреуді қиратқанды, біреуге зорлық зомбылық жасағанды қазір жақсы көріп тұрады жастар. Бізде ол мәдениет әлі дамыған жоқ. Мынау Қарағандыда армян өкілдерімен болған қақтығысты білесіз ғой? Иә. Сонда болдық, мысалы, сонда небір батыр жігіттерді көрдік, қазақтың ат деп кеудесін ашып тастаған жігіттерді. Бірақ сөйлеу мәдениеті жоқ сол жігіттерде. Ойын жеткізгенде 70%-ын боқтықпен жеткізеді. Оның өзі орысша боқтықтар білесіз енді. Солай жеткізеді. Соның бәрі, мысалы 86-та көтеріліске шыққан жастардың талап қоюын қараңыз, қандай мәдениетті. Бүгін жастар басқа, өкінішке орай. Көрдіңіз бе? Соның бәрін біз енді білдім келетін шығармыз, осы бүкіл қалыптасатын шығар. Жаңағы нәрсе біз ертең еңсеміз тіктеп ақсап жатқан осы мәдениет жағымызды көтеретін шығармыз. Енді бірақ тағы да сол келуіміз керек. Басқа баяғы сол әңгіме ғой. Демек, мәдениетімізді көтеру үшін, санамызды ояту үшін, жалпы елімізге, ұлтқа деген жанашырлығымыз оянып пайда болу үшін кейбір ағайындарымызда тағы да сол жоғарыда айтқан ұлттық идея, ұлттық нақыш, ұлт көсемі дегендей дұрыс ақпараттандыру жұмыстары. Мысалға, жаңағы халық неге көшеге шығады мысалға? Халық Қазақстанның болашағына сенбеген соң шығады. Халық жаңағы жоғары жақтан шығарылған жаңағы бағдарламалардың бәрінің өтірік екенін көрген соң шығады көшеге. Келіспеушілігін, наразылығын білдіру үшін шығады мысалға. Білесіз ғой. Бізде жаңағы үлкен идея жоқ. Үлкен идея, халықтың бәрі қолдайтындай, қазақтың бәрі қолдайтындай идея болу керек. Бірақ тағы да сөздің түйіні, шынымен ұлттық идея пайда болғанның өзінде де оған жетелеу және тағы да сол баяғы жартас ақпараттандыру, түсіндіру жұмыстары, іске асыру тетіктері дегендей. Солай ғой, солай, иә. Оның бәрі жұмыс жасау керек. Оның бәрі тағы да мен айттым болды деген нәрсе болмау керек. Ары қарай бұның іске асуын қадағалау керек мысалға. Біздегі президенттің жолдауларын әдемі қадағалайды ғой. Сол секілді қадағалау керек. Түсінікті. Осымен жалпы біздің енді сұхбатымыз аяқталды деп айтуға болады. Уақыт бөлгеніңіз үшін Жанат Жаңқашұлы сізге алғысымды білдіремін. Жалпы бүгінгі енді қозғалған тақырыптардың оның анығына жеттік деп сенімдемін. Одан бөлек бізді естіген билік құлақ асар деп үміттенемін. Назар қойып уақыт бөлгеніңіз үшін алғыс білдіреміз.